Жыл сайын дәстүрлі түрде өтетін жоғарғы оқу орындарының үздік оқытушысы 2018 байқауының мықтылары анықталды. Аталған байқаудың үздіктері қатарында Тараз мемлекеттік университетінің 8 оқытушысы бар. Ғылыми шеберлікті саралайтын байқауға 80 жоғарғы оқу орнынан 481 үміткер қатысқанды, ал еліміздің 43 жоғарғы оқу орнынан 200 маман жоғарғы оқу орнының үздік оқытушысы 2018 атағына ие болған. Білімдері мен біліктіліктері басым болған сапта осылайша 8 оқытушы өз ортасынан озық бола білді. Байқау профессор оқытушылардың ғылыми педагогикалық қызметі сапалық сандық көрсеткішіне сәйкес бағаланған. Бұл жобаны жеңгенімді естігенімде әрине бірінші кезекте өте қуандым. Ол дегеніміз біздің ғылыми жұмыстарды, біздің еңбегімізді тек қана облыстық емес, республикалық дәрежеде бағалағанына, республикалық дәрежеде жас ғалымдарды осындай қолдау көрсеткендерінің нәтижесі деп ойлаймын. Жеңімпаздарға сертификат пен төсбелгіден бөлек арнайы грант берілді. Бұл гранттар әлемнің жетекші университеттерінде біліктілікті арттыру мақсатында тағылымдамадан өтуге мүмкіндік береді. Меруерт Тоқмолдаева, Шыңғысхан Кеңесхан, Жетшет Ньюс.